Атырауда вакцина алда, ақшалай сыйлыққа ие бол. Ұтыс ойынның екінші кезеңіне жеңімпаздар анықталды. Оңай олжаға кенелгендер тікелей эфирде кездейсоқ сандар генератор арқылы белгілі болды. Осылайша, жауаптылар 200 мың теңгелік 10 сертификаттың иесін тапты. Ұтыс ойынына 10-шы шілде мен 20-шы шілде аралығында екпе алған 34 мыңнан астам атыраулық қатысты. Жеңімпаздарға тоқталсақ, олар Айгерім Кенжеғали, Өтеп Абдулиев, Азамат Утенов, Азамат Қисметов, Алексей Кузин, Асембек Лухпанов, Нурасила Атаханова, Вадим Колесников, Толқын Ануарбекова, Пердебай Қалжанов, ал лотереяның әділ өтуін тәуелсіз бақылаушылар жіті қадағалады. Айта кетсек, шара екпе алушыларды ынталандыру мақсатында ұйымдастырылған. Ұтыс ойыны 30-шы қазанға дейін жалғасады. Жалпы жүлде қоры 40 миллион теңгені құрайды.